Батыс өңіріне жұмыс сапармен келген Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары Шафғат өтемесіп, Аманжан Жамалов және Сенжаны Имашова дарынды балаларға арналған спорт мектебі интернатында болып, су жаңа білім ордасының тыныс-тіршілігімен танысты. Сонымен қатар халық қалаулылары облыс аудандарының тұрғындарымен кездесіп, ұсыныс пікірлерін тыңдады. Халықтың әлеуетін арттыруға арналған мемлекеттік саясаттың жүзеге асырылуы, заңнамадағы өзгерістер және жол құрылысы жұмыстарын талқылады. Дарынды балаларға арналған облыстық спорт мектебі-интернаты бір ай бұрын толыққанды жұмысын бастады. Жасөспірімдер спорттың 13 түрі бойынша қолайлы ортада емін еркін жаттыға алады. Бұл спорт саласында жүзеге асырылған ең жарқын іс. Спорттық шеберлікті дамыту арқылы жан-жақты дамыған тұлғаны қалыптастыру орданың басты мақсаты. Қазір мұнда 200-ден астам жасөспірім тәрбиеленуде. Кітапхана, компьютер, ғаламтор, сапалы білім алуға барлық жағдай бар. Әр пән мен үйірмелерге арнайы кабинеттер дайындалған. Айбек біздің талантты балдарымыздың қабілетін ашуға, олардың бойындағы қабілетті жаңа деңгейге көтеруге ерекше үлес қосады. Интернетте оқып отырған балдарымыз бүкіл мүмкіндікке ие. Сол себептен де олардың бойындағы жақсы қасиеттер дамуына толық негіз бар, толық жағдайда жасалынған. Сондай-ақ мәжіліс депутаттары өңірге жұмыс сапар барысында бірнеше аудандарды аралап тұрғындармен кездесті. Әлеуметтік саланы жақсартуға бағытталған оң өзгерістер талқыланды. Бірақ түйткілдер де жоқ емес. Жәнібек ауданының халқын ауыз су тапшылығы алаңдатуда. Бүгінде өзендердегі су деңгейінің төмендігі аймақтағы ең өзекті мәселелердің бірі. Мәселен, өткен жазда Жайық өзенінде судың азаюына байланысты туындаған ауыз су мәселесі айтарлықтай қиындықтар тудырды. Алайда бұл мәселені жергілікті атқарушы билік ғана емес, қос мемлекет деңгейінде шешілді. 2016 жылы екі елдің үкіметаралық комиссиясы құрылғанына қарамастан шаһарда тиімді шаралар қабылданбаған. Қазір Ресейде бөгеттер мен су қоймаларының заңсыз салынуы байқалуда. Мәселен, Сақмар өзенінің бойынан үлкен су қоймасы салынған, ал бұл Жайыққа нәр беріп отырған бірден-бір өзен ғой. Жайық өзен зерттеу үшін сараптамалық топ құрылып жатыр. Осы арнайы комиссия мүшелері осы сұрақтарды реттейтін болады. Ерекелен су қоймасынан біздің аймаққа құйылатын су көлемі артады деп ойлаймын. Тұңғыш президенттің тапсырмасына сәйкес Жәнібек және Бөкей ордасы аудандарында жол құрылыс жұмыстарының басталуы тиіс болатын. Алайда көп жылдардан бері аудан халқының ат көлігін аздырып, жүйкесін тоздырған жол мәселесі әлі күнге дейін шешімін таппапты. Қаражат бөлінген, мердігерлер анықталған, бірақ жауапты компания жұмысына әлі кіріспеген. Депутаттар міндеттемелерді орындамаған мердігерлерді жөнге салуды тапсырды. Мысалы, Жәнібек ауданында темір жол жөндеу атты мекеме сол тендерді ұтқан екен, шілде айында бастайтын жұмысқа әлі кіріспеген. Бар бұл істегені 10 вагон құмтасын алып келген, басқа ешқандай жұмыс көрінбейді. Бұл алдыменен біріншіден өте төмен жауапкершілігі, екіншіден халық қиындық көріп отыр, халық зардап шегіп отыр. Соны түсінбейтін адамдар әрине бізді біздің нақты бір шарал қолданып талап етеді. Депутаттар көтерілген мәселелер жан-жақты талданып, ешбір сауалдың ескерусіз қалмайтынын жеткізді. Гүлсара Марат, Айбек Сангалиев, Дастан Нұразбаев, Ақжайық телеарнасы.